Яхшы болсын баалы телекараушылар. Эфирде Карашешекеш өкмөт телекомпаниясынын Ногай бөлүгү. Студияда Асан Найманов. Карашешекеш республикадын жашоочуларынын Владимир Путинди демелөө акында биринчи арзелери орталык сайлоо штабына жеткирилгендер. Салой Россиядагындай болуп, биздин республикада бу арзелер карагыз айынын ызында ийилип басталгандар. Бу арзелердин тек биринчи кесеги кулук алиде бардырылат. Биздин республикадын жашоочулары онда белсенди катнашатылар. Бу үстү волонтерлар, ямагатчылык аракетчилери жүргүздүлөр. Деп билдиреди аталыкты коршоочулар деп аталган фонддун башчысы Владимир Путиндин аманаты Замир Гусов. Владимир Путинди демелөөгө сүйгөн ар кимде сосо арзе өзүнүн колун баспа болот. Россиянын президенттин сайлоолор быйыл Навруз айынын 15-нде, 16-сында, 17-сында озаяклар. Регистрацияда өтүү үчүн ага 300 000 дауыс ийма керек. Ауыл жашоочуларына медицина жагынан сапаттуу демеп этүү үстүндө кулдук биздин республикада жетимисти бардырылат. Карашешекеш республиканын башчысы Рашид Темиризовдун билдирүүнө көрө, быйыл ауылдагы фаплар кесипли эмлеүчүлөр менен толуштурулаяклар. Владимир Путиндин токтосумун уйгунланган земский доктор деп аталган программа боюнча ауыл жерлеринде кулдук этейик үчүн 19 кесипли врач чакырылган. Олар федералдык жагынан каратылган компенсацияларды алаяклар, эм республиканын бюджетинен де яз врачтарга 100 000 манет берилейик. Яңы жылдык каникулдар белсенетин чайуудун шаклары болотулар. Карашешекеш республикасынын сау дүйнөгө белгилүү тау лыжа курортторторунда кыскы тынчаюудун көп түрлөрү бар. Туристтердин Дамбайдын этегинде каупсуз тынчаюуларын ажетсилей таанык службалардын кулугу кайда элди уйгунланган акында алдыда берүүдө. Ер жүзүн бийлеп яуган ак мамыктай улпакар эм Муса Ачитара тауынын басынан Бас Кавказ тауларынын жарасыклыгын көрсөң тынчаюу үчүн сосо жерди сайлаганыңа кадели сүйүнөсүң. Едем под впечатлением мы на авто. Біз сосы еннет ерлерге өз автомашинамызван келгеміз. Енді болса, бізге иго конголымыз куанышқа толып қайтамыз. Мұрадымызға еттік. Мында айлақ табек ерасық ерлер бар. Это надо почувствовать. Потрясающе, но вот погода... Кавказдың табиаты өзінің еннетлігі мен көздің яуын алады. Ұшылары көкку етпеге аз қалып тұрған бейік тауларын жоғарында, сосында ярасып инфратүзілес құрылысы да бек сұқландырады. Онда келген туристтер жоғары көңілікпен көтерілетілер. Сіз не затпан қыдырмаға сүйесіз? Өкінішкі бір затпанда. Алдыда сноубордпан қыдырмаға үйренігіміз келеді. Мында Қырым ярым аралынан Севастополден бізім көплеген танысларымыз келгенлер. Олардан сосы ярасықлық ақында естіп, бізде келдік. Теңлестіргендей ер бар ма? Элбетте бар. Ол Сочида Роза Хутор, Красная Поляна. Қайырды аруды? Олардың бәрісінде де бек ару, бізге ярайды. Қарман ойнамаға үлгірдіңіз бе? Аше, қарманда ойнадық, тек қарбабайды ясалмадық. Қарманда бек емсақ. Юртымызды түрлі яқтардан йоқлайтаған туристлерге, мында тыншаюды түрлі өлшемлерде 10 түрлі таулы жайоллары әжетсілейтілер. Олардың бірісі яң басланғандар үшін яслы елі. Орта өлшемді ауырлығы болған көк үш елі. Ем жоғары ауырлығы болған 4 қызыл елі бар. Мында бар затты бекару бізге ярайды. Біз сосы икон таулы жайолында 12 сааттен алып қыдырамыз. Оның ең жоғарында кафе бар. Онда дәмлі қышымдар пісіретілер. Озған елдің ызында Дамбай курортында таулы жа трассасының 17 километр ерін құлануға бергенлер. Инфратүзілес бюджет кредитлерін тарту арқалы курортлы поселақтың жұртында 16 километр ерді кеңейту арқалы яңы елді құрғанлар. Сөзсіз де бек ярайды, күнді бір ару. Мында тыншаюыңыз қайтып өзді. Біз мында тау елларымен бек ару қыдырдық, қышынлар да едік. Қышынлар ярады ма? Бармақ ялап тоймастай. Дамбайда бірінші кере болып тұрысыз ба? Йоқ, үшінші кере келдік. Ар елда да келесіз бе? Аше. Не затларма қыдырмаға сүйесіз? Шаналарда қыдырайық боларымыз. Дамбай ярады ма сізге? Аше, бек әлемет.
Мен туризмның специалистлері соңы илларда түзілген игі адетпен келісті, бұйылда туристлердің саны көп болаяғын бағалайдылар. Лыжа патрульдердің эмқауіпсіздік службалардың шартлары да кеңетілгендер. В 2006 году в декабре эта канатная дорога открылась, работала всего 20 кабин. Потом их стало 30, если я не ошибаюсь, или было 30. 2006 жылда мында арқан йолы ашылғанында бас деп тек 20 кабина стейтаған еді. Онан соң олардың саны 30 болды. Сөйле болса, саулайы 60 кабина құлық етеді. Біз енді тезлікті әлде құлық етеміз. Кенімнің өзінде де етсе алмаймыз. Туристлердің саны қосыла береді. Йоғарда яңы 8 орынлы кабина аша ятырмыз. Бұйыл яңы арқан йолы да құрылар деп сенеміз. Асан Найманов, Ахмат Халкичев, Мехак Аракелян, соңы хабарлар. Атадан көрген оқ йонардайды ноғайды. Түнеулерді республикамыздың Ноғай районының Еркен Юрт ауылынан егіт ердесіміз юстициядың майоры Аслан Романович Еслемесов, Россия Федерациясының Следствиелік комитетінің Ямал-Ненец автономиялы округының Надым қаласы бойынша Следствиелік бөлігінің басшысы етіліп беркітілген. Біз Аслан Романовичті сосы яңы іс орнымен ақүректен құтылаймыз. Озған елдің Қарағыс айында Еркін Шақыр поселогының аграрлы-технологиялық колледжінде оқытушыдың әм-насихатшыдың елінің тамамларын соғуға бағысланып, естеліклі амалама ауызды. Толысынша алдыда беруде. Аграрлы-технологиялық колледжі 90 елден артық заманның бойында түрлі кеспілердің ұсталарын әзірлеп келеді. Оқу отанын бітіріп, сансыз ясадымдар қыралымыздың түрлі регионларында іс орындарында әрекеттейді. Сондай тебенділікті мында ауыл хозяйства ілімлерінің кандидаты Аграрлы-технологиялық колледжінің басшысы Азамат Матакаев түзген. Яс адамдарды тәрбиелауда оқытушылар, студенттер, ем олардың ата-аналары қатынаспағы керектілер деп ойлаймын. Етімсілер мен ем игі оқуыңызбен сізді бүгін құтылаймын. Аграрлы-технологиялық колледждің игі группаларында белгілеп озғым келеді. Әрекетіміз бізім, әлігі заманғы оқуға ынтылыслы, білімлі ясарқаларды демеулуге қаратылған. Алдыдағы тамамларды соғуда, мыннан да артық студенттерді өрметлеріміз деп сенемін. Түнеулерді оқытушының әм-насихатшының елінің тамамларын соғу амаламасында да сонда елулықты ашық сездік. Өзгөрістің құлығында оқу отанының құлықшылары, мында әуелде құлық өткен өз кеспілерінің ұсталары. Студенттер әм олардың ата-аналары қатынастылар. Азамат Ибрагимович сый әм сұлып, ең игі насихатшы, кеспіге алалық, ең игі мастер насихатшы, педагогикалық эстафета деген номинацияларда ең ұшы болып танылған тармақтың құлықшыларын, ветеранларын, ем игі студенттерді сауғалады. Солардың ішінде көп иылардың бойында Аграрлы технологиялық колледжінде белсінді ісілеген Емзе Кереевте болады. Емзе Магометович сый ем сұлып деген номинацияда дипломмен сауғаланды. Көп ұзақламай Черкес қаласының Юрий Гагарин атлы балалар өнершілігінің орталығында капиталық ремонт басынан аяқ. 1961 жылда салынған меканды әуелгі пионерлер үйі орынласқан еді. Маданият мүллет проектіне көрі тез арада мында игі түрленістер болайықлар. Толы қабар бізім алдыда репортажда. Черкес қаладың әуелгі Юрий Гагариннің атын жүргізген пионерлер үйі капиталық ремонтты көп иылардан бері сақылып тұрған. Оқытушылардың күшімен ел сайын мында кішке ремонт құлықлар етіліп тұрғанлар. Терезелер, іргелер, полар яңыртылғанлар. Ама бұл мекан елбетті бүгінгі уақытқа көптен келіспейді. Былтырдың ызында бұл меканды яңыртпа деген ой тоқтасқа алынған. Недесі, мұнда маданиятты өстіру орталығы спорт ем сүретіліп мектептері орынласадылар. У нас хорошо с нашим образованием. Во дворце детского творчества, нынешний центр культурного развития, ремонт не делался с... Біздің меканда 1961 жылдан алып капиталық ремонт етілмеген. Ел сайын оқытушылар өз күшлері мен бөлмелерін яңартадылар. Ама ол зат бек аз. Соның үшін біздің меканға капиталық ремонт етілегі есіткенде біз бек сүйіндік. Не десе мында бәрі затты игі яққа түрленек. Капитальный ремонт, у нас будет меняться все. Этажларман көтеріліп қарап шыққанда, елбетті мұнда ремонт керегін шекленмейсің. Мұнда енді құлық етпе болайық. Ама бүгінгі вақытта оқу отанлар қайдай болма керегін біліп, түрленісілерсіз болмаяғын аңлайсың. Не десе, балалар басқа әлерде оқыма керекілер. Бүгін ертін мұнда құрушылар керекілер. Ем ремонт тек меканға тұл, төгірікті ерлерге де етілейік.
қаладың башылары бұ іске ес береділер. Дизайнерлер болса, яңы проект әзірлегенлер. В рамках капитального ремонта планируется замена. Капиталық ремонтың қалғында меканың табаны металлочерепицамен төселейік. Меканың тысқы іргелері яңыртылдайықлар. Салай кабинетлерге капиталық ремонт етлек, ем төгірікті ерлерге де меканың ішінде де елыту, су беру системалары, электрикаман канализация ауыстырылайықлар, кабинетлердің ішлері де яңыртылайық. Ремонт қолықлары бұл яздықта басланайықлар. Олар 85 миллион мәнетке ұлтырайықлар. Бір яқтан болса, балалардың ата-аналары шекленіп тұрадылар. Недесі ремонт вақытында оқушылар кәрсіз қаларлар деп ойланадылар. Мұнда саулайы мыңнан артық бала келеді. Ендісі оларды қайда ебермеге керек деген сұрауларды. Олар қала башыларына атайдылар. Бүтінді бұл Россияда айелдің гилы деп аталған. Бізім республикада болса, тағы да яс яуқадың гилы деп. Фарида Сидахметова, Артур Мұқсы, Мухаммед Ашыбуков, соң хабарлар. Яңларды Ханты-Мансийск автономиялы округының яңы Оренгой қаласында яшайтан ердесіміз, Россия Язушылар Союзының ағзасы Альберт Тамакаевтің «Салам менім елдасым» деп аталған яңы ятлаулар ентігі шықты. Оның ішіне автордың яңы язған шығармалар кіргенілер. Тез арада сосы кітапты өз оқушыларын табар деп сенеміз. Яңы елдің алдында Черкес қаласының 16 ясындағы яшаушысы Рамиль Сатимиров «Сириус» деп аталған халқылар ара лагерінде болып келді. Бұл лагерде Саулы Россиядан ең де зейінді балалардың елладылар. Рамиль Сатимиров пен бізім корреспондент Фарида Сидахметова елғысқан. Рамиль Сатимиров Черкес қаласында спутник деп аталған зейінлі балалар үшін ашылған орталығында бірінші күнлерінен алып жүреді. Бұл зейінлі емтерен ақылы яс биология ілімісімен кәрлейді. Озған елдің ызында ол Саулай Россиядан елған зейінлі ясларман бірге Сочиде орналасқан Сириус деп аталған халықлар ала лагерінде болып келген. Рамиль 16 ясында, ама ол генетика манкарлеп, шынты ілмілік құлқыларын етеді. Бұ ерді ол бүгінгі вақытқа келісілі болған ілмі лабораторияларда құлық етіп, яңы дәрлер шығару манкарлеген. Рамиль, мені сен яңы елдің алдында бек икон амаламада қатнастың. Он не зат амалама еді, емінса не зат еңбекті ярады. Маға бек ярады оғызат. Мен анда... Көп заман оқытқамын. Біз лабораторияда қоқыт кеміз. Біз бактерия ман, токсин ман қоқыт кеміз. Бізім қоқ болған алмаға бактериялардан бізге керек затвар адамлардың яраларым әмлеуші. И ол бұған бек керек зат. Бұны үшті сауай әдімлер яшауда кеседілер үзінді. И керек ол яраларды әмлеу үшпеге. Еші біз бек көп лекцияларды оқытқамыз. Бізім оқытушылармын. Мен бірдей болып, Саулай Россиядан келгенлер, балалар, біз болғамыз ең игілер деп сайлағанлар. Саулай Россиядан. Бізге көргесіткенлер Саулай ярасықты Сочида. Біз анда ең игі алатылармын көлі көткеміз. Анда біз яңғы технологияларымын көлі көткеміз. Бізім алдың оғызатылар аз тәргенген. И біз айтпаға боляк біреуінші болғамыз анда. Рамильдің айтуына көрі, Россиядың түрлі ерлерінен ол аз болса Беларусьтен ем Қырғызстаннан келген зейінлі яс адамлар бір әйелдей болып 24 күн тұрғандылар. Олар өз ісілерінде сайлаған әлмелер бойынша құлық еткенлер. Олардың күні 8 сәттен басланып, яслар тыншайығы тек кеште 10 сәтте босанылар. Саулай заманлары оқуға ем ілмі тергеулерге басланған. Елбетті тыншайу күнлерді болғанлар, ем ясларға Краснодар крайының еңді ярасықлы ерлерін көрсеткіндір. Еңді мәнелісі, сен онда не затқа үйрендің, не зат сенің есіңде қалды.
Болған қиынлық зат, дып-дырс әтпеге сауай затварды керек болған. Егерде мен бір кішкі яңғылық әтемен, менің сауай қылық йоқ болады. Бүгінлер Рамилдің яшауында бек мәнелі болғанлар. Юзлігін яс әдімлердің ішінде ол өзінің ақылын, емтерен білімлерін көрсеткен. Басқаларға өз ярдамын еткен, аңламанын елдасыларынан сораған. Қыралдың еңді бейік білімлі үлмі әрекетшілермен айқасқан. Ем қайтаяқтан алдын Сириус лагерінің картасында өзінің туған ерін Черкес қалады. Ем ата ертін икон халықтың белгілерін салған. Фарида Сидахметова, Олег Малхожев, соңғы хабарлар. Тінеулерді Әділхал қауымның спорт клубының тәрбиен алушылары еркін күрес бойынша Ставрополь қаласында озған регионлар ара турнирде қатынасып, барғылы бірінші орынларды алып, чемпион деген атларға тиісілі болдылар. Олардың тренері Амал Керейтов болады. Яс болса да бас дегенше Амал Назымбиевич тренер болып сайталы тек бірек ел. Болғаны үшін оның қолында үсетан ер балалар күйізді өз болмылықларымын айтылып келеділер. Біз оларды сосы етімізлеріме құтлаймыз, емалды да, енді де еғары еңгілерді ерайымыз. Алды да сізді күн әлілер ақында білдігілер сақлайдылар, амен сізбен тағы да бір ема аман асаман. Яқшылық аң қалғыз. Подробно. Разобраться в них несложно. Важно, честно и удобно. Зачем наблюдать за выборами? Гордый дед пришел домой. Я от партии одной в наблюдатели направлен. Бдить за выборами стану, чтоб народ и избиркомы все вершили по закону. Как в шпионских кинолентах. Я в секретного агента деда сразу нарядил и бинокль ему добыл. У меня такое зрение, что любое нарушение я увижу как орел. И к тому же обучение я специальное прошел. По российскому закону мне достаточно смартфона. Знаю я теперь, внучок, на какой нажать значок. Процедуре я обучен, камеру купил покруче. Я, дружок, не пропаду, общество не подведу. Выбирать в стране свободно. Важно. Честно. И удобно. Он 15-ші қаңтарды Қарашай Шекеш Республикасында күн аралас. Черкес қаласында кеше ауада 6 градусқа дейін суық, күндіз ауада 2 градусқа дейін суық. Ноғай районында күн аралас. Еркін Шақар поселогында кеше ауада 5 градусқа дейін суық. Күндіз ауада 7 градусқа дейін суық.